жоғалтқан нәрселер туралы Иса айтқан әңгіменің үшіншісі бір ауылда болған оқиға. Сол ауылда екі ұлы бар бір әке болыпты. Бір күні кіші ұлы әкесіне келіп, «Әке, маған тиісті еншімді бөліп беріңізші» депті. Сол кезде Израильде көзі тірі әкесінен мұра сұрау, әкем тезірек өлсекен деген мағына еді. Ұлынан жүрегіне жара алған әке, кіші ұлына да, тұңғыш ұлына да еншілерін бөліп береді. Сол кіші ұл еншісінің бәрін алып, алыс бір елге кетеді. Сол жерде қолындағы байлығын шашып ысырап қылады. Енді әкесінен алған еншісінің бәрі жоқ болды. Бәрін жұмсап бітірген кезде жейтін тамағы да қалмаған кіші ұл енді сол кездегі адамдар ең төмен жұмыс деп санайтын шошқа бағатын жұмыс істеуге мәжбүр болды. Тіпті сол жерде қатты аштық болып, оның қарын ашқаны соншалық шошқа жейтін қабықтарды жесем деп аңсаса да, оған соны да бермепті. Сонда кіші ұл, әкемнің соншама көп жалшысы, нанға тойып жүргенде, мен бұл жерде аштан өлетін болдым. Әкеме қайтып барайын, әке, мен күнә жасап келдім. Енді ұлыңызбын деп аталуға лайықты емеспін. Мені жалшыңыздай қабылдасаңыз екен деп айтайын деп ойлады. Сөйтіп кіші ұл әкесіне қайтып оралады. Әкесі өзінің кіші ұлы туралы жақсы білген сияқты. Оған кетпе десе де ол тыңдамай кететінін, көп ақшамен кетсе де тез ысырап қылатынын білді. Әрине, алыс елден жеткен кіші ұл туралы хабар жақсы емес еді. Өкінішке орай әкесіне, «Ой бай, кіші ұлым аман сау жүрсекен» деп дұға етуден басқа амал қалмады. Әкесі кіші ұлы кеткен жаққа қарап, оны күтумен жүрді. Ол бүгін келер мекен деген жүрек қалауы мен. Сөйтіп жүргенде, бір күні әкесі алыстан бір адамның жақындап келе жатқанын көрді. Қайыршыдай болып келе жатқан өз ұлы екенін дереу байқай қойды. Сол заманда Израильде ер адамдарға жүгіру ұят саналып, ерлер әдетті жүгірмейтін еді. Алайда әкесі кіші ұлын көре сала ұятты ұмытып, оған қарай жүгіріп барды. Өзінің өлімін қалап, еншісін сұрап алған кіші ұлына қарай жүгіріп барып, оны құшақтай алды. Содан соң ол былай деді. Осы ұлым өлген еді, тірілді, жоғалған еді, табылды. Балалар, жоғалған қой, жоғалған теңгені адамның кінәсінен деуге болар еді. Ал кіші ұл болса, әкесінің кінәсінен емес. Керісінше, кіші ұлдың өз кінәсі. Парышылдар мен дін мұғалімдерінің ойынша, салықшылар мен күнәқарлар өз еріктерімен күнә жасап, Құдайдан бет бұрып кетті деп санады. Сондықтан оларға сол күнәқарлармен бірге отыру, оларды іздеу мүлдем қуаныш бермейтін. Сонда Иса кіші ұл сияқты өз күнәсіне бола Құдайдан бет бұрып кетсе де, Құдайдың жүрегін ауыртса да, Құдай сол адамды іздеп күтумен болады екен. Кіші ұлына жүгіріп барып, оны құшақтаған әкесінің жүрегі Құдайдың жүрегі деді.